Сәлеметсіздерме, Қостанай телеарнасының эфирінде бірінші студия бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Гүлжан Женіс. Табиғатты аялау ортақ міндет, өңірімізде уылдырық шашу іс-шарасы басталған болатын. Сондықтан аумақтық балық шаруашылығы инспекциясының өкілдері өзен көлдерге зерттеу жұмыстарын жүргізіп, өңірде қанша балық аулау керек екенін белгілеуде. Балық шаруашылығын жандандыру бағытында қандай шаралар атқарылды? Алдағы жарты сағатта әңгімеміз осы төңіректе өрбитін болады. Ендеше құрметті көрермендер, студия қонағымен таныс болыңыздар. Облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының балық шаруашылығы бөлімінің басшысы Таннат Смайылов. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы табиғатты қорғау бұл бәріміздің ортақ міндетіміз ғой. Әсіресе тілсіз жау өрттен сақтану бұл барлығымызға жүктелген ортақ міндет. Жалпы табиғатты қорғау мақсатында өңірімізде балықты уақытша аулауға тыйым салуға бағытталған уылдырық шашу іс-шарасы басталған болатын. Жалпы осы шараның мақсаты не және де қашан басталды? Іс-шара рейд жұмыстары қашанға дейін жалғасады? Алдымен осыдан жалпы енді бірінші айта кететін болсақ, рейдтік шаралар бізде инспекциямызда тек қана мынау уылдырық шашу кезінде жүргізілмейді. Рейдтік шаралар бізде жыл бойы тоқтамастан жүреді. Сондықтан мына көрермендерге дұрыс ой қалыптасу үшін айта кететін жағдай, рейдтік шаралар бұл жыл бойы жүргізіледі. Енді мынау қазіргі тыйым салуға келетін болсақ, мынау балық ресурстарын пайдалануға тыйымды орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің бұйрығымен бекітілген. Енді шартты түрде мынау тыйым салуларды көктемгі және күзгі деп бөлуге болады. Екіге бөлуге болады. Өйткені мынау көктемгі жазғы тұрғыда бізде Қостанай облысының оңтүстік аудандары, мынау Арқалық, Жангелді, Амангелді аудандарында мысалға наурыздың 20-сынан сәуірдің 20-сына дейін шортанға және де мынау сәуірдің 20-сынан мамырдың 30-сына дейін мынау тұқы, оңғақ сияқты балықтарға тыйым аулауға тыйым салынады. Ал басқа аудандарында мынау біздің облысымыз басқа аудандардан кішкене кешірек басталады. Мысалға айта кететін болсақ, мынау орысша карась дейді, қазақша мөңке балыққа 20 мамырдан басталып 13 маусымға дейін тыйым салынады. Және де мынау жаңа айтып өткен шортан балығына 13 сәуірден басталады тыйым салу, және де 13 мамырға дейін бір ай көлемінде жүреді. Мынау тұқы, табан, оңғақ сияқты балықтарға мынау Қостанай облысының басқа аудандарында 20 мамырдан 30 маусымға дейін жүреді. Енді мына күзгі қазір басталған тыйым салуға келетін болсақ, мына осы қазанның 15-сінен бастап шаян, орысша айтқанда рак аулауға тыйым салынды. Бұл тыйым келесі жылдың 30 маусымына дейін жалғасады. Өйткені шаяндардың өсіп өну процесі ұзақ болады, сондықтан келесі жылдың жарты жылдың аяғына дейін осы тыйым салынады. Жалпы Қостанай облысында осы балық шаруашылығына негізделген қанша су қоймасы бар? Енді Қостанай облысы әкімдігінің 2009 жылғы қаулысына сәйкес мына балық шаруашылығы су тоғандарының тізімінде 800-ден астам көл, өзен тоғандары кездеседі, көрсетілген. Алайда мынау кеңестік балық шаруашылығы саласындағы әдебиеттерге сүйенсек, және де бертін келе мынау өзіміздің әдебиеттерге сүйеніп қарасақ, Қостанай облысының төңірегінде 8000-ға жуық су айдындары бар екен. Алайда қазіргі кезде бұл су тоғандарының қаншалықты бар, қаншалықты олардың барлығы балық шаруашылығына келетіні әлі зерттелмеген, анықталмаған. Сондықтан мысалға қазіргі әкімдіктің қаулысындағы 800-ден астам су тоғанының 224 су тоғаны, су айдыны 150 табиғат пайдаланушыға балық шаруашылығына айналысуға берілген. Иә, жыл сайын ғылыми зерттеу институттары облыс аумағындағы өзен көлдерге зерттеу жұмыстарын жүргізетіні белгілі. Бұл жалпы үкіметтің қаулысымен жүзеге асатыны бәрімізге белгілі ғой. Жалпы статистикаға келсек, өткен жылы қанша балық ауланды және де биыл жоспар бойынша қанша балық аулану керек? Статистикамен сөйлеп берсеңіз. Енді ағымдағы жылға мынау Қостанай облысы бойынша 1000 тоннадан артық балық аулауға лимит берілген. Мына жаңа табиғат пайдаланушылардың аулауға берілген бұл балық көлемі 1000 тоннадан. Былтырғы
көлемге қарағанда бұл біршама 200-300 тоннағадай артығырақ, өйткені бұлтыр 800 тоннаға жақын лимит берілген болатын Қостанай облысына. Қазіргі уақытта 9 айдың ішінде 30%-ға жақын 28-29% ауланған осы балық түрлерінің табиғат пайдаланушылығын. Және де мынау өзіміздің бюджетке 9 миллионға жақын қаражат түсіп отыр, жаңа осы табиғатты пайдаланушылардың балық аулауға төлеген қаражатынан түсіп отыр осы. Иә, жалпы жоспар бойынша көрсеткіш тиісті көлемнен асып кеткен жағдайда қандай шаралар қолданылады? Бізде мына жаңа лимит берілген, айтып отырмыз ғой, табиғат пайдаланушыға берілген лимитті біз рейдтік шаралар барысында бақылаймыз. Мына жаңа әрбір табиғат пайдаланушының су тоғанының басында орысша таневой журнал дейді, мысалға балықтың күнделікті ауланған көлемін жаңа жазып отыратын журналдар болады. Біздің инспекторлар шыққан кезде жаңағы сол зерттеп, есептеп, қаншалықты соған қолдарын қойып, сонымен нетеді. Біздің енді былайша айтқанда әкімшілік кодексте көрсетілген, егер де жаңағы берілген лимиттен асып кетсе, онда әкімшілік жаза қолданады. Бірақ алайда біздің практикамызда табиғат пайдаланушылардың тарапынан ондай бұзушылық ондай болған жоқ. Иә, жалпы қазіргі таңда браконьерлер деп жатамыз ғой, заңсыз балық аулайтын браконьерлерді ауыздықтау мақсатында қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Жалпы қанша факт тіркелген осы күнге дейін? Жалпы енді балық шаруашылығы саласында айтатын болсақ, 9 айдың ішінде 2009 жылдың 200-ден астам әкімшілік құқық бұзушылық оқиғасы тіркелді. Осы балық шаруашылығы саласындағы заңнамаларды бұзған үшін салынған айыппұлдың көлемі 2 600 000 асып отыр. Қазіргі уақытта осы салынған айыппұлдың 2 400 000 астамы төленіп, әкімшілік кодексті өздеріңіз білесіздер, бір аптаның ішінде төленген болса, жаңағы салынған айыппұлдың 50% төленеді. Сондықтан мынау құқық бұзушылар сол берілген өзінің құқықтарын пайдаланып, бір аптаның ішінде төлеп отырады. Әрине кездеседі жағдайлар, бірен саран жаңағы бір аптаның ішінде төленбесе, толыққанды жаңағы айыппұл толығымен бір айдың ішінде төлену керек. Егер де ол бір айдың ішінде төленбейтін болса, жаңағы сот орындаушылар арқылы өндіріледі. Иә, жалпы қазіргі таңда өмірімізде балықты рұқсатпен аулау үшін не істеу керек, және де рұқсатты қайда, кімнен барып алу керек, біздің көрермендерге толығырақ айтып кетсеңіз. Жалпы енді Қостанай облысы бойынша жеке тұлғаларға балық аулау үшін мынау біздің заңнамалар Қазақстан бойынша деген балық аулау үшін ең бірінші балық аулау ережелері: жеке тұлғаға резервтік су айдындарында бір шыққанда 5 келіге дейін балық аулауға рұқсат тегін беріледі. 5 келіге дейін балықты сіз тегін және рұқсатсыз ешқандай аулауға құқыңыз бар. Егер де сіз жаңағы қармақпен 5 келіден артық балық аулайым деген ойыңыз болса, онда сіз салық кодексіне сәйкес әр балықтың түріне орай қойылған өздерінің ставкалары бар. Сіз жаңа цонға болсын, не болмаса бізде осы Қостанай қаласында управление природных ресурсов, табиғат пайдалану ресурсы әкімдігі басқармасы бар, сонда келіп жүгінуге болады. Ол кісілер рұқсатты сол мемлекеттік орган береді. Жаңа сіз қаншалықты балық аулағыңыз келеді, ол айта кететін жағдай, бұл тек қана қармақпен аулауға беріледі жеке тұлғаларға. Енді ау қоям деген жағдай болса, бізде заңнамаға сәйкес жеке тұлғалар ау қоюға құқығы жоқ. Ол құқық бұзушылық табылады. Бізде заңнамаға сәйкес табиғат пайдаланушылар ғана, жеке кәсіпкерлер ғана ауды қолдана алады. Ал жаңағы балық таулы 5 келіден асып кеткен жағдайды ше? Жаңа айтып отырмын, егер де сіз шығып 5 келіден асып кеткен жағдай болса, бұл құқық бұзушылық болып есептеледі. Сіз шығардың алдында мысалға жаңағы балықты көп алайын деген болсаңыз, жаңағы ставкасына қарай төлеп, өзіңізбен жаңағы рұқсат қағазын алу керек жаңағы управление природных ресурстан. Ол егер де сіз ауданда тұрып мына қалаға келетін жағдайыңыз болмаса, онда цонға жүгінесіз, цон арқылы ала аласыз.
Я жалпы қазір әлем жасанды жолмен балық өсіруге көшіп жатыр ғой. Біздің өңірде бұл тәсіл қолданыла ма? Енді біздің өңірде жасанды деген қалай айтуға болады? Мына біздің жоғары Лисаков қаласының төңірегінде бізде жоғары тобыл балық шаруашылық питомнигі бар, балық питомнигі. Жаңағы шаруашылықтың ішінде мынау тұқымдас балықтарды жаңағыдай көктемгі уақытта олардың жаңа икра дейді ғой мынау уылдырығын алып жаңағы өздері воспроизводство өсіп өсімін молайту жағдайында жаңағы өсіріп шайбақтарды мынау сатуға реализацияға жібереді. Сол біздің Қостанай облысы төңірегінде жаңағы өсімін молайтумен айналысатын воспроизводство дейді. Тек қана жоғары тобыл балық шаруашылық питомнигі ғана бар, басқа шаруашылықтар ондаймен айналыспайды, өсіп қолдан өсірумен, өйткені табиғи жолмен ғана. Мынау енді жаңа осы жерде айтып кететін болсақ, табиғат пайдаланушылар мынау жаңа көлді алған кезде ауланған балықтың орнын қайтып толтыру үшін балықтандыру іс шараларымен айналысу керек. Жаңағы балықтың уылдырықтарын болсын, жаңағы болмаса шайбақтарын болсын, не болмаса балықтың ірі өздерін жіберіп жаңағы актімен толтырып әкімдіктің қатысуымен, біздің инспекцияның қатысуымен жаңағы балықтандыру жұмыстарын жүргізеді. Иә, жалпы жойылу қаупі төніп тұрған балық түрлері бар ма біздің өңірімізде? Атап кетсеңіз жалпы Қазақстан бойынша. Енді Қостанай облысы төңірегінде мынау қызыл кітапқа енген балық түрлері жоқ бізде. Енді осы қазіргі уақытта бізде мынау Қостанай облысының су тоғандарында көбіне бағасы құнсыз балықтар көбейіп келе жатыр. Мысалы ратан деген балық кездеседі, мынау қазір облысымыздың көптеген су тоғандарында көбейіп бара жатыр. Бұл жаңағы мынау тыйым салуға келетін болсақ, неліктен мынау сазан және де болмаса ақсақа түрлі балықтарға тыйым салынып басқа түрлеріне тыйым салмайды деген болатынсақ, олар бағасы құндылығы кішкене жоғары болғандықтан олар тыйым салынған. Ал қазіргі уақытта мысалға мынау окунь, платва деген және де ратан деген балықтар бар, олар құнсыз болғандықтан олар мынау тыйым салынбайды, оларды жыл бойында аулауға болады. Ал жалпы қызыл кітапқа енген балықтар Қостанай облысында жоқ бізде. Қазіргі таңда жалпы өңіріміздің браконьерлері көбіне қай балықтың түрлеріне және немесе қай уылдырықтың түрлеріне қызығып жатады көбіне? Енді біздің өзіміздің облыста құнды балықтарға жаңа айта кеттік қой, жабай балықтарға келетін болса, бұл сазан дейді, оның жасанды түрі карп, орысша айтқанда қазақша тұқы. Жаңағы көбіне сұранысқа ие болған балық түрлері сол шортан, сазан және де мынау ақсақа түрлері көбіне сұранысқа ие болатын. Сосын мынау жаңа уылдырыққа келетін болсақ, шортанның уылдырығы көбіне бізде сұраныста болады. Алайда жаңа рейдтік іс-шаралар барысында біз жаңа бас кезінде айтуға ұмытып кеттім, рейдтік іс-шаралардың мақсаты құқық бұзушылықты болдырмау, алдын алу. Мынау жыл басынан бері атап айтатын болсақ, балық ауланған балықпен ұсталған фактіге келетін болсақ, небары 26 мың теңгеге келтірілген шығын болды балықпен ұсталған. Жалпы біз көбіне оқиғаның алдын алу туралы тырысамыз. Осы оқиғаның алдын алу бағытында мүмкін түсіндіру жұмыстарын жүргізесіздер, жаңағы балықпен айналысуды сүйікті ісіне айналдырған жаңағы балықшыларға қандай ескерту жұмыстары жүргізіледі? Жалпы мынау балық шаруашылығында біз пайдаланушылармен міндетті түрде 90-на бір рет болса да отырыстар жүргіземіз инспектор тарапынан. Оны түсіндіріп жаңағы балық шаруашылығында заңнаманда өзгерістер болсын, кез келген жаңалықтар болсын, соның барлығын жеткізуге тырысамыз. Мынау мемлекеттік инспекторлар тарапынан жаңағы рейдтік іс-шаралар барысында жеке тұлғаларға қай уақытта қандай балық түрлеріне және де қалай пайдалану жағы бойынша ауызша түсінік жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар мынау қазіргі кезде енді 21-ші ғасырда әлеуметтік желілер қолданылған заман болғандықтан әлеуметтік желіде түсінікті жұмыстар жүргіземіз, теледидар және газет арқылы жаңағы түсініктер жүргіземіз. Иә, жалпы көбіне балықтар көктемде қырылып жатады, бұның себебі неде деп ойлайсыз?
Балықтарын бұйылға оқиғалар келетін болсақ, көктемгі оқиғаға бізде соңғы 10 жылдың ішінде балықтың қырылу оқиғалары тіркелмеген. Осы бұйыл сәуір айында 4-5 факті болды біз облысымыздың төңірегінде. Жалпы енді зерттеу барысында келетін болсақ, бұл балықтардың қырылуы қысқы уақытта болып, көктемде мұздың кетуі салдарынан ол судың бетіне шығып, жаңа қысқы уақытта от деген жетіспеу салдарынан болып отырған оқиғалар. Сондықтан қысқы мұздың астында оттек жетпегендіктен сондай оқиға болған көктемде. Ал өңірде табиғат заңнамаларын бұзушылармен, яғни браконьерлермен күрес жұмыстары қалай жүргізілуде? Күрес жұмыстарына тоқталатын болсақ, бізде мынау инспекциямыздың тарапынан жыл сайын құқық қорғау органдарымен, прокуратура, Нұр Отан және де мынау ерекше қорғалатын табиғат, мысалы Наурызым қорығы сияқты және Алтын дала сияқты резерваттармен біріккен іс-шаралар жоспары құрылады. Жаңа іс-шараға сәйкес біз рейдтік жұмыстар барысында бірігіп, жаңағы бұл бірігіп істеу жұмыстары біріншіден жаңа орысша айтқанда эффективность жақсы болады да, екіншіден мынау сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға септігін тигізеді жаңағы бірігіп жұмыс істеген уақытта. Иә, ал жалпы облыстағы өзен көлдерге қанша табиғат пайдаланушы елшілігі отыр және де оларға қойылатын талаптар қандай? Мана бас кезінде айтып өттім, қазіргі уақытта мынау 9 айлық есеп беруге сәйкес Қостанай облысында бізде 150 табиғат пайдаланушы, мына бал шаруашылығын пайдаланушы 150 және олардың өздерін пайдалануына 224 су тоғандары берілген. Оларға қойылатын талап болғанда барлық мынау су тоғандары жергілікті атқару органдарының конкурс арқылы өткізеді. Жаңағы конкурстық талаптарға сай келетін болса, ең бірінші мысалға жаңағы өзінің салық борышы болмау керек, қарызды болмау керек салық жағынан. Және де мынау өзінің бал шаруашылығын жүргізуге сәйкес келетін техникалар болу керек, жаңағы құралдары болу, құрал саймандары деген сияқты сондай талаптар бар. Ол өзіміздің қолданыстағы заңнамаға сәйкес келетін болса, конкурсқа қатысуға талап арыз бере алады. Ол конкурстың басталуы не болмаса өтуі жайлы хабарлама жергілікті атқару, мына Қостанай облысы әкімдігінің сайтында және де жергілікті мынау газеттерде жарияланады конкурс өту жайлы. Иә, жалпы кейбір өзен көлдерде көбейе қоймайтын ұсақ балықтар да болады екен, олардың сыйыспаушылығының себебі неде деп ойлайсыз, сіздің пікіріңіз? Енді табиғат болғасын кез келген ортада конкуренция болады. Сондықтан егер де мысалға су тоғаны да кішкентай болып, ол жерде қорек жетпей жатқан жағдайлар болса, орысша айтқанда выживает сильнейший дейді ғой. Сондықтан бір балықтың бір түрі басымырақ болады да, жаңағы екінші түрі азая бастайды. Сол себептен шығар қазіргі уақытта мысалы көбіне ұсақ балықтар жиі кездеседі. Жалпы облыстағы өзен көлдерге қанша табиғат пайдаланушы елшілігі етіп отыр және де оларға қойылатын талаптар қандай, осыған талаптарға тоқталып кетсеңіз? Енді табиғат пайдаланушыға қойылатын талап, ең бастысы бірінші көлді алар кезде өзінің салық борышы болмау керек, банктік шоттарда қарыздар болмау керек. Ең басты талаптардың ішінде бұл балық шаруашылығымен айналысуға қажетті құрал саймандар болу керек өзінің қажетті. Сол талаптарға сай келген жағдайда жаңағы кез келген жеке болсын, не болмаса заңды тұлға болсын, жергілікті атқару органы жүргізетін конкурсқа қатыса алады. Және де конкурсқа қатысып, егер де конкурсты ұтқан жағдайда біздің мынау қолданыстағы заңнамаларға сәйкес есеп беру, отчетность дейді ғой орысша айтқанда, 90-дық, айлық және жылдық, жарты жылдық деген есеп беру формулары бар. Сол талаптарды уақытында ұстанған болса, ешқандай құқық бұзушылығы болмаса, ол жаңағы табиғат пайдаланушы мерзімі берілген уақыт аяқталған кезде конкурссыз ары қарай жаңағы су тоғаны ала алады. Иә, бүгінде өңірімізде жалпы өзен көлдерге балықты жаңағы бағалы деп жатамыз, бағалы балықты жіберу және де жасанды тоғандарда қолдан өсіру жұмыстары қалай жүргізілуде?
Қостанай облысында төңірегінде сазан, шортан, ақсақа түрлері бағалы балықтар түріне жатады. Өңірімізде жоғары тобыл балық питомнигі сазан тұқы-тұқымдас балықтарды қолдан өсірумен айналысады. Және сол питомниктен жаңағы табиғат пайдаланушылар өздерінің көлдерінен сатып алып, атап өтетін болсақ, балықтандыру жұмыстарын жүргізеді. Және балықтандыру жұмыстары жүргізген соң, ол актімен жергілікті атқару органдары және инспекция тарапынан, ғылыми ұйым тарапынан комиссия болып қабылданады. Я білімші демалыс аймақтарынан басқада, яғни қара томар су қоймасында сумен қатар аят шақтасын бөгетіне дейін балық аулау құралдарында қолдануға тыйым салынған екен. Жалпы бұл жұмыстардың мақсаты не? Енді мақсатқа келетін болсақ, жоғары тобыл су қоймасы мен қара томар су қоймасында 15 сәуір мен 1 шілде аралығында балықтардың жаңа жоғарыда атап өткен балықтардың уықтандыру процесі жүріп жатқандықтан олардың уылдырық шашу процесі толықтай өтіп, жаңа шабақтардың толықтай жетілуі үшін ау және де қармақпен аулауға тыйым салынады. Сондықтан осы 15 сәуір мен 1 шілде аралығында қармақпен аулауға тыйым салынады. Және жыл бойында жаңағы аталған орындарда кәсіпшілік аулау құралын пайдалануға тыйым салынады. Ол жерде бұның мақсаты, ең басты мақсаты балық ресурстарын өсімін молайту, оларды сақтап қалу. Рейд жұмыстары басталғалы бері ағымдағы жылы қанша заң бұзушылық анықталды? Және де бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда көбейді ме, не азайды ма? Жалпы 9 айдың ішінде балық шаруашылығы саласында заң бұзушылықтар өткен жылмен салыстырғанда бір шама көтерілді. 200-ден астам әкімшілік хаттама толтырып, 3,5 миллионнан артық айыппұл салынды. Оның 3 миллион 400 мыңнан астамы қазіргі уақытта өндірілді. Иә, өзен көлдерге бағалы балықтарды жіберуде өңірде қарқынды жүріп жатыр. Жалпы жаңа ауланған сапалы балықтың желбезектері қандай болады? Енді жаңа ауланған балықтың өзі, барып қарасаңыз, мысалға, үстінде, қазақша слиз деген слиз болмау керек те, егерде балықтың үстінде жаңа, қалай айтады ғой қазақша слизін, егер жабысқақ болып, жаңа желбезектер деген түсі... Жалпы балық аулауда ең бастысы неге назар аударған абзал? Соны көрермендерге айтып кетсеңіз. Енді кез келген балық аулау болсын, кез келген сала болсын, жалпы Қазақстан Республикасының заңнамаларын бұзбай, олардың талаптарын сақтасаңыздар, басқа ештеңе керек емес деп ойлаймын. Иә, кейбір елдерде бассейндік балық өсіру технологиясын қолданып жатады екен. Жалпы бұл технологияның тиімділігі неде, және де бұл бізде өңірде қолданыла ма? Бассейндік тип деген бізде Қазақстан Республикасында біздің Тобыл-Торғай бассейндік тип болып бөлініп, былай айтқанда солай бөлінген. Біз Тобыл-Торғай өңіріне жататын, біз Қостанай және Ақтөбе облысының су тоғандары жататын бассейндік типке. Бұл бассейндік типке бөлу, бұл су айдындарының ішіндегі фаунасының және ішінде ұқсастығы, сол себептен бассейндік типке бөлінген бізде Қазақстан бойынша. Арал жағы, біздің тобыл, сосын 6-7 бассейндік типке бөлінген Қазақстан Республикасы бойынша өзінің климаттық жағдайына қарай. Және табиғатты қорғау мақсатында бастау алған уылдырғыш шарасы қашанға дейін жалғасады? Енді бұл жаңа шаян раққа келесі жылдың маусымның 30-ына дейін жүреді тыйым салу. Ақсақа түрлі балықтардың 20 қазаннан бастап 30 қарашаға дейін жүріледі. Және де налим балыққа 1 желтоқсаннан 31 қаңтарға дейін жүреді тыйым салу.
Осы аталған уақыт аралығында қармаққа да, ауменде осы балықтарды алуға тыйым салынады. Жалпы биылғы көрсеткішке келетін болсақ, жоспар бойынша биыл қанша көлемде балық аулауды жоспарлап отырсыздар? Жыл басында бізде мынау лимитті заңнамаға сәйкес 15-ші ақпаннан 15-ші келесі жылдың 15-ші ақпанына дейін берілетін. Осы биыл заңнамаларға өзгерістер енгізіліп, келесі жылдан бастап лимит жаңағы 1-ші шілдеден 1-ші шілдеге дейін берілетін болады. Биыл берілген квота лимит көлемі Қостанай облысына 1000 тоннадан артық балық. Соның қазіргі уақытта пайдаланушылармен 28%, 30%-ға жақыны ауланды. Және де жергілікті бюджетқа 8,5 миллионнан артық ақша түсті осы пайдаланушылардың тарапынан. Жалпы балық аулау кәсібі жыл сайын жанданып, балық аулаушылар жыл сайын көбейіп келе ме, не азайып келе ме, жалпы статистика сүйенсеңіз? Енді қысқаша қарайтын болсақ, бізде Қостанай облысында табиғат пайдаланушылар саны бір қалыпты деуге болады. 150-200 мың айында. Осыдан бірер жылдар бұл, мысалға 2000 жылдардың басында бізде табиғат пайдаланушылар 200-ден астам болды. Одан кейін ол біраз түсіп қалды. Қазіргі осы күнге, мысалға 150-ден астам табиғат пайдаланушы бар, бізде бір қалыпты деуге болады. Және де атап өтуге болады, биылдан бастап Қостанай облысында альтернативті тауарлы хозяйство деген бар, жеке кәсіпкер өзінің қаражатына өз балықтандыру жұмыстарын өз жүргізіп, өз тарапынан шығындарды бәрді өзінің алады. Тауарлы балық, мысалы сазан және де ақсақа балықтарын өсірумен айналысады. Биылдан бастап бізде Қостанай облысында Меңдіқара ауданында және Қамысты ауданында екі шаруашылық сондаймен айналысып отыр, тауарлы балықпен айналысып отыр. Иә, жалпы бүгінде жасалып жатқан жұмыстардың бәрі табиғатты қорғауға бағытталған, және де бүгінде осы балық алуға тыйым салынуының өзі жаңағы балық қорларын көбейту мақсатында жасалып отыр ғой. Біздің бүгін студиямызға келіп мол мағлұмат бергеніңізге үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, біздің бүгінгі бағдарламамыз осымен тәмам. Аман сау болыңыздар.